Сәлем оқырман. Бүгін болса эфирде Айсұлтан Заринадан кешірім сұраған болатын. Зарина бір сөздер үшін эфирге де келмеген екен. Не сөздер ол сонша? Қатты сөйлеген бе Айсұлтан? Тиктік эфир сол баяғы батыл ойнап Заринаға қатысты әңгімелер болған болатын. Сыйлық қоп келет, Заринаға ұқсау керек деген бір қызға әңгіме болыпты. Оранып алсандар бәрі болады дегендей. Солай Заринаны ренжіткен екен. Сылтау қылды ма қызымыз, әйтеуір эфирге бүгін келмеді. Және де кеше желіде Зарина өзінің жазуларын қалдырған болатын. Бір кісілер сыртымнан Заринаны жек көрем деп айтқанын мақтаныш көріп отыр екен. Осы күнге дейін жасаған жақсылығын міндетсініпті. Сол қолдау мен қорғауды сұрап алған емеспін. Бір мұсылмандар тіпті миллиондап берген садақасын. Қанша отбасыға көмектерін айтпай жасырып жүреді ғой. Алла баршамызға сабыр берсін. Өкпе ренішін еркек болып өзіме келіп айтса дұрыс болар ма еді? Менің хейтерлеріме жағымпазданғысы келген шығар, оны да түсінем. Мен туралы не айтса да өзі еркі. Мен үшін жақсы адам болып қалсын. Раббым ондай деңгейге түсуден сақтасын. Деді Зарина, сіздің ойларыңыз қалай? Ал көрермендердің пікірін оқып көрейік. Жоқ, сонда Айсұлтан Заринаны жек көрген үшін кінәлі ме? Ол оның ішкі сезімі. Шындық қой. Зарина, сонда сенің ойыңша Айсұлтан сені ұнататын адам сияқты болып көрініп жүруі керек па? Көрермендер осы уақытқа дейін Айсұлтан Заринаны ұнатады деп ойлап келді. Сол үшін Айсұлтанға қанша хейт келді. Көрермендер шындықты біліп қойған үшін күйіп кетті ма? Енді жақсы көмеймін деп шындығын айтқан үшін кінәлі ме? Ой тоба, Зарина, сол кеткеннен мол кетші. Болды, келмей ақ қойшы. Әлі Айсұлтанға сезімін бар. Саған талай адам негатив айтты, жобаға келмеймін деген кезім болмады. Именно Айсұлтан айтқанда келдің. Келмей қалады екен да. Сенде оған менің типажымда емессің дегенін үшін ренжіп келмей қалған жоқ қой. Өмір бақи сенің сөзіңді сөйлеп жүруі керек па сонда? Мына жобада қатысушылар халық тарапынан Айданаға, Даринаға, Мөлдірге, еңлікке не айтылмады? Соларда отырсын, онда эфирге келмей. Мен ренжідім деп әркімге кешірім сұратып міндетсініп эфирге келгенін. Мұқтаж болып келді ме? Мұқтаж болып отырсын жобаға.